Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайындағы автотұрақ тарифі өзгерді. Бұл туралы Астана ЛРТ компаниясының баспасөз қызметі хабарлайды. Жаңа тариф бойынша әуежай тұрағында қанша уақыт тұруға болады? Әсел Тұмашқызы айтып берсін. Бұл Астана әуежайындағы кезек. Жүргізушілер 30 минут тегін тұрдық деп шығуға беттегенде ғана берешек екендіктерін бірақ білген. Себебі жауапты мекеме 21 шілдеден бастап тарифтердің өзгергенін ескертпеген. Бірақ бүгін жауаптылар тілшілерді жинап мән-жайды түсіндірді. Олардың айтуынша 21-нен бастап әуежай аумағында жолаушыларды жеткізу, алып кету үшін арнайы жолаға шылған. Онда жүргізушілерге 15 минутқа дейін тегін тұруға рұқсат бар. Одан артық аялдасаңыз, сағатына 1000 теңгеден төлейсіз. Ал негізгі автотұраққа 1 сағат тұрғаныңыз үшін 100 теңге. Ал 10 сағаттан 24 сағатқа дейін 1000 теңге. Әрбір келесі тәулікке 500 теңгеден есептеледі. Это вполне нормальное явление. Тарифтердің өзгергеніне қарсылығым жоқ. Әлемнің дамыған елдері мұндай жүйемен жұмыс істейді. Бір сағат ортақ автотұрақта тұрғаным үшін 100 теңге төлеймін. Бұл әуежай аумағында кептелісте тұрғаннан артық деп ойлаймын. Біз өзге де жүргізушілермен тілдесуге тырыстық, бірақ біразы уақытым жоқ деген желеумен бас тартты. Өйткені сөйлесіп тұруға шектеулі 15 минут жетпей қалуы мүмкін. Ал жауаптылардың айтуынша, мұндай жүйе дамыған елдерде әлдеқашан жұмыс істеп тұр. Оставляют машины не положенном месте. Жүргізушілер көліктерін тыйым салынған жерге қойып кетеді. Салдарынан көлік кептелісі пайда болады. Біз осындай келеңсіздікті жою үшін қосымша жолақты іске қостық. Бұрын әр сағатына 300 теңге болса, қазір 200 теңгеге дейін азайды. Сәйкесінше кірістер де төмендеді. Біздің болжамымыз бойынша 2 күнде 20-30%-ға дейін төмендеді. Мамандар әуежай аумағына кірген көліктер санын бақылап көрген 8 сағаттың ішіне жалпы автотұраққа 5000-ға жуық көлік кірсе, арнайы жолақ арқылы 700-ге жуық жүргізуші өткен. 15 минут шығарып салып күтіп алушыларға болса, онда 15 минутке ол жеткілікті деп ойлаймын. Егер тергеу жұмыстары ашылса, ол 3 ай қаралатын болады. Ал егер тергеу жұмыстарына дейін егер ешқандай құқық бұзушылық президенттерін қарастырмасақ, онда ешқандай шаралар қолданбайтын болады. Сонымен әуежай аумағында 4 жолақ бар. Оның біріншісі VIP жолаушыларға арналған, екіншісі арнайы такси қызметі, үшіншісімен қоғамдық көліктер қозғалады. Ал арнайы жол желісіне Қабанбай Батыр даңғылы мен 6 шлагбаум арқылы кіруге болады. Шығарда 5 шлагбаум арқылы өтеді. Автотұрақ ақысын шығар жердегі 3 паркоматтан немесе ТБР Т2 терминалында орналасқан құрылғы арқылы төлеуге болады. Әсел Тұмашқызы, Асхат Қарақойшиев, Ғани Алшынбаев, хабар 24, Астана.